Оралда ата-аналар мектеп маңындағы ескі көлік жайларды сүруді сұрап отыр. Себебі ол жер балалар үшін қауіпті. Қоқысқа толы аумақта есіз ит-мысықтар қаптап жүр. Оның үстіне жол бойында жарық желісі жоқ. Әкімдік өкілдері сол учаскені тынымбаққа айналдыруды жоспарлайды. Бірақ көлік жай иелері бұған келіспейді. Тараптардың пікірін Еркебұлан Смадияров тілшіміз тыңдап қайтты. Қаланың орталығында орналасқан ескі көлік жайлардың сиқы мынау. Кірпіштері мүжіліп, шатырлары қираған. Аумақ уақытылы тазартылмайды. Асфальт атымен жоқ. Жауын-шашын болса жер ми батпаққа айналады. Бұл аумақта бір емес, екі мектеп бар. Алла, көлік жайлар дәл сол білім мекемелерінің іргесінде орналасқан. Қос мектепте 3000-дай бала оқса, соның көбі осы көлік жайлар аумағымен қатынайды. Ата-аналар балалардың қауіпсіздігіне алаңдап жүр. Әсіресе күн қысқарып, түн ұзаратын мезгілдерде қиын, төңірекке жарық тартылмаған. Соның салдарынан балалар мектептен келгенше ата-аналар уайымға батады. Егер мына жерге бізге жарық қойып, жаңағы не әлия салатын болса, біздің балаларымызға қауіпсіз болар еді деген ойдамыз. Қазір алдымыз қыс келе жатыр, өте қиын балдарымыздың қатынауына. Сол себепті болғанын біз қолдаймыз. Былтыр мысалға сол жерде өртенді. Дер кезінде қайта мына өрт қауіпсіздігі келіп, уақытында сөндіріп үлгердік. Ал сондайлардан біздер қорқамыз. Және қоқыстар сояқтарда жиналмай жатады. Ал меншік иелері ескі нысандардың сүрілуіне қарсы. Біразы көлік жайды қойма ретінде пайдаланады. Әкімдіктегілердің айтуынша, бұл аумақта 104 нысан бар. 85-нің құжаты түгел. Бюджет есебінен әрбір көлік жай үшін кемінде 1 миллион теңгеден астам өтемақы қарастырылып отыр. Дегенмен бұл төлем жеткіліксіз дейді меншік иелері. Қазір олар копейкадан береді. Ал біз қанша оларды жекешелендірдік, ремонттадық, қалай нені, подвалды погреб салдық. Өзім мәрші машина қоям, оны ремонттап, запас жасылары, ал соның төбесін қар болса тазалаймын мен. Ал қазір 85 жасқа келгенмін. Ал енді бізде осы не тұру өйтеді? В основном там где-то процентов, наверное, 50. Ол жердегі көлік жайлардың шамамен тең жартысы мүгедектер мен зейнеткерлерге тиесілі. Нысандар қараусыз тұрған жоқ. Иелерінің бәрі көлік жайды өз қажетіне пайдаланып отыр. Олардың құқығын қорғау үшін сотқа жүгінеміз. Орал қаласының бас жоспарына енгізілген өзгеріске сай, бұл жерде тынымбақ салынуы қажет. Оның сметалық құжаттары дайын. Алайда дауға айналған жобаның тағдыры соттың шешіміне тіреліп тұр. Біз бағалау актын әзірледік. Нысанның жай күйіне қарай 1 миллион 200 мың теңгеден бастап 2 миллион теңгеге дейін өтемақы төлейміз. Бірақ бұл түпкілікті төлем мөлшері емес. Көлік жай иелері нысан бағасын көтеру бойынша сотқа шағымдана алады. Егер сот олардың шағымын қанағаттандырса, біз өтемақы мөлшерін көбейтеміз. Шаһардың жалпы аумағы 10700 гектар болса, соның 7% көлік жайлар алып жатыр. Яғни 15 шақты кооператив бар. Бас жоспарға сәйкес олар да сүріліп, орнына тынымбақтар мен спорт алаңдары салынады. Еркебұлан Смадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Орал, Хабар 24.